Өндірісі өркендеген өлке. Қарағанды күніне орай облыстық тарихи өлкетану музейінде қаланың құндылықтары ұсынылған көрме ашылды. Арнайы қонақтар шақыртылып, қазыналы қаланың өткені еске алынып, бүгіні мен болашағы сөз етілді. Келелі кездесу мен көрме жайында. Қала күні қарсаңында облыстық тарихи өлкетану музейінде Қарағанды өткені, бүгіні және болашағы атты кездесу өтті. Онда жылдар бойы шаһардың дамуына куә болған ғалымдар, ардагерлер, өлкетанушылар, архив пен кітапхана мамандары бас қосқан. Қарағандының алғаш құрылуы, индустрияның өркендеуі, қазіргі дәрежеге жету жолы баяндалды. Қонақтар қала туралы бұрынғы естеліктерін ортаға салған. Кездесуге 88 жастағы Қарағандының құрдасы да қатысты. Дошто я приехал в 52-м году. Мен 52-ші жылы көшіп келгенде, мұнда саманнан салынған 255 үй мен 150 шақты жатақхана ғана болды. Ескі қала болған, қалғанның бәрі біздің көз алдымызда тұрғызылды. Біз тек шақталардың құрылысымен айналысқан жоқпыз. Қала ішінде трамвай желілерін де салдық. Қала тұрғындарына, әсіресе жастарға айтарым, әрдайым дамып отырыңдар. Жастар қазір сондай ақылды, сондай бақытты. Қолдарындағы гаджеттер арқылы қазір түгел әлемді көре алады. Сол мүмкіндіктерді дұрыс пайдаланыңдар. Кездесуге қаланың жастары да шақырылды. Іс-шара саналы жас буынға мәдени мұраны сақтау және қала құндылықтарын қадірлеудің маңызын ұғындырып, 88 жыл бұрынғы Қарағандыны елестетуге мүмкіндік берді. Бүгінгі кешегі күні, бүгінгі күні, осы ертеңгі күні туралы қандай ойларымыз бар екен, соны бөлісуге келіп отырмыз. Жастардың енді білген дұрыс қой, кейбіреулер мүмкін елемейді, кейбіреулер уақыт жоқ деп есептейді. Бірақ дегенмен де жастардың өзінің туған қаласын, оған деген өзінің сезімін ояту үшін олардың біз бүгін сондай әңгіме дүкен құрайық деп отырмыз. Сондай ақ музейде өндірісі өркендеген өлке көрмесі өтті. Онда алғаш табылған көмір кезеңінен бүгінгі күнге дейінгі Қарағандыны танымал еткен заттар ұсынылған. Оған қоса қаланың ең қуанышты күндері мен жетістікке жеткен сәттері түскен фотосуреттер ілулі тұр. Сонау 19-шы ғасырдың ортасында қойшы бала Апақ Байжан көмір тапқанымыз бәріміз білеміз. Аңызы бойынша суырдың ініне тапты деген аңыз бар, соған байланысты көрмеде суыр қойылған. Одан кейінгі бұл жалпы Қарағанды орналасқан жер де мына игілі Жұманбай деген байлар болған. Сол байлар мекендеген, мыңдаған жылқы айдап, жылқы баққан. Сол көмір табылған естігеннен кейін орыстың көпесі Ушаков деген көпесі келіп осы Қарағанды жерінің біраз жерін 250 сомға сатып алған. Сол туралы акты бар, архивтік құжат бұл көрмеде қойылған. 1930-шы жылдардан алынған суреттер, сол кезеңнің көмір тиелген шанасы, кеншілердің каскасы мен шамдары барлығы да тұнып тұрған тарих. Тұрғындар бұл көрмені 15-ші ақпанға дейін тамашалай алады. Жандос Бақытұлы, Ақнұр Мырзатаева, Оксана Митюхина, Наталья Зайц, 5-ші арна.